Сондай Атырау облысының әкімі Серік Шапкенов Алмалы ауылдық округінің тұрғындарымен кездесті. Алдымен аймақ басшысы округте жасалып жатқан жұмыстар жайында ақпарат беріп баяндама жасады. Облыс әкімі баяндамадан соң ауыл тұрғындарының ұсыныс пікірлерін тыңдады. Алмалылықтардың басым бөлігі жол азабын көп көргенін айтып, әлеуметтік мәселелерді қоса көтерді. Округтің электр желілер мәселесі қиын болған, оған қатысты мысалға былтыр қала әкімдігі 50-ден астам трансформаторлар сатып алды. Оны осы екеуін осы округқа келіп қойып, осы мәселелерді шешу жолында жұмыстанып жатыр. Сонымен қатар мынау жолдың мәселесі. Президентіміз әрқашан ішінде жаңағы екі кезеңнен тұрады. Ол кезеңнің бірінші кезеңі бойынша қазір құжаттарын дайындап уже мердігерді анықтады. Жұмысын осы қазіргі таңда бастау керек.